Сәлем достар, сіздермен қорқынышты және қызықты оқиғалар. Бір күні мен өзіме қатты ұнайтын поп-кария парик сатып алдым. Ол маған қатты ұнайтын, бірақ мамам оны ұнатпайтын. Бір күні соны сипалап отқан кезімде мамам келеді. Қызым, мені шақырдың ба? Не болды? Қайта шақырдың ғой дейді. Мен түсінбей қалдым. Жоқ, мен сізді шақырмадым, мама, деп айттым. Мамам сосын кетіп қалды. Қызық, мамам тым түсінген жоқ, бірақ шақырғандай болдың ғой деді. Кейін мен де үн-түнсіз қалдым. Және біз тамақ ішуге бардық. Тамақ ішіп отқан кезімізде бір кішкене дыбыстар естіле бастады. Мама деген. Тура менің даусыма ұқсайды. Даусы менен айнымайды. Біз қатты үркіп қорқып кеттік. Дәл сол мезетте мен мамамның қолын қатты ұстап жүгірдім. Бара бердік, дауыс шыққан жаққа қарай бара бердік. Дауыс жақындай бастады. Бірақ ол жоқ, көзге көрінбейді. Біз сонда да жақындап бара бердік. Кейін тағы да дауыс естілді. Мама деген. Мен қатты шошындым. Сосын ұйықтадық. Бірақ түні бойы ол есімнен шықпады. Сол түні мен түс көрдім. Түсімде бірнеше қыз скакалкамен секіріп ойнап жатыр екен. Бірақ өте жай секіреді. Әр секіргенде зорға қиналып секіріп жатыр. Барлығы бірде киінген, шаштары да бірде қырқылған. Мен олардың қасына бардым. Олар қорқынышты өте. Олардың алды да арты да шашпен қапталған, түрлері мүлдем көрінбейді. Осыдан кейін қатты қорқып мен шошып ояндым. Таң қалдым. Содан кейін мен ол парикті өртеп тастауды дұрыс деп санадым. Оны өртеп жібердім. Және содан кейін барлығы да дұрысталды. Жақсы түстер көрдім, өмірім жақсарды.